Сәлеметсіздер ме 6-шы сынып оқушылары, бүгінгі видеода English Plus оқулығының Workbook түсініп беретін боламын. Яғни бізде 68-69 беттер түсіндіріп беремін. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз. Exercise 1. Read a text. Текст оқимыз. Tick the correct box. Және де дұрыс бағанаға біз птичканы қойымыз керек. Dan's ideal place is. Danның өте идеалды орны қайсысы дейді. Енді біз мәтінді оқып аламыз. Бірінші, I'm from London. Мен Лондоннамын дейді. But I live on Sark. Бірақ мен Саркта тұрамын дейді. An island in the British Isles. London is a fantastic city. Лондон ол өте фантастикалық қала дейді. It's really big. Бұл өте үлкен қала. With amazing buildings. Сондай керемет ғимараттармен және luxury shops. Люкс шоптармен, but it's noisy. Бірақ бұл жер өте шумный дейді. I'm not into cities. I prefer quieter places. Мен қалада тұрмаймын. Мен өте тыныш ауылында тұрамын дейді. Sark is tiny. 5.45 kilometers. And its population is small too. There are only about 600 people on the islands. Яғни оқушылар оқып ұзақ уақыт құртпай қойық. Бұл жерде жауап C болады. Sark қаласы болады. Келесі, exercise 2. Read the text again. Тексті қайдан оқимыз. Match topics 1-4 with paragraphs A till E. Яғни мына жерде біз 4-ге дейін сөйлем берілген. Соны біз мұндағы A-ден E-ға дейінгі аралықта қайсысында айтылғанын белгілейміз. Why Dan likes Sark? Не себепті Dan Sark'ты жақсы көреді дейді. Ол жайлы бізде E бөлімде айтылған екен. Келесі, why people are interested in visiting Sark? Адамдар неге Sark қаласына келуге қызығады дейді. Ол жайында D-де айтылған. Келесі, where Dan lives? Dan қай жақта тұрады дейді. Ол жайында A бөлімде айтылған. About London. Лондон жайлы B бөлімде айтылған екен. Мына жауаптарды белгілеп аламыз. Келесі 3-ші жаттығу exercise 3. Read the text again. Тексті қайтадан оқимыз. Choose the correct answers. Дұрыс жауапты белгілейді екенбіз. Бірінші, Dan lives on a small island. Sark has got a population of C болады 600 people. Яғни осы жауаптарды мына жерден белгілей саламыз оқушылар. Келесі 4-ші жаттығу answer the questions. Сұрақтарға жауап бер, write complete the sentences. Одан соң сөйлемдерді толықтыр дейді. Енді бұл жерде why does Dan think London is good place to live? Dan не себепті Лондон өмір сүруге керемет қала деп ойлайды дейді. London on енді жауабы London on is big and it's got amazing buildings and luxury shops. Why doesn't Dan like living in cities? Dan не себепті қалада тұрғанын ұнатпайды. He prefers quieter places. Ол өте тыныш жерге үйреніп қалған, иә? How big is Sark? Sark қаншалықты үлкен дейді. It's 5.45 kilometers. Бұл 5.45 квадрат километрді құрайды. What is special about Sark? Sark туралы ерекше не бар дейді. There aren't any cars on the island. Бұл жерде ешқандай машина жоқ дейді. What do tourists like doing on Sark? Туристер не себепті Sark'ты жақсы көреді? They like cycling. They like cycling. What is Dan interested in? Dan неге қызығады? He interested in cycling and photography. Деп жазамыз. Келесі 5-ші жаттығу exercise 5. Look at the words in brackets. Жақшадағы сөздерге қараймыз. Then complete the text with the words in the box. Одан соң мынау сөздермен таблицадағы сөздермен толықтыруымыз керек. Бірінші, Ruth has got a fantastic, яғни very good сөзімен алмастырамыз, иә? Синонимі табамыз. She's got on enormous, яғни мына сөз жазамыз. Әр сөз берілгеннің қасына әрқайсысын жазып шығамыз оқушылар. Келесі бізде бірінші жаттығу 69-шы бет, бірінші жаттығу. Exercise 1. Rewrite the sentences with the adjectives in the correct place. Яғни бұл жерде дұрыс сөйлем құрамыз керек бұл жерде. Енді, the хан шатыр
is spectacular building. This is a very old train station. There is a pretty park near here. My school is next to some luxury flats. There are some really unfriendly girls at my school. Max has got a really noisy dog. Деп осылай сөйлемдерді жазып ала саламыз. Келесі екінші жаттығу order the word to make sentences. Бұл жерде сөйлемді құрамыз керек. Сөздердің орнына ауысып кеткен сөйлем құрамыз керек. Үшінші жаттығу read Paul's information about Newcastle, then complete the text. Мына жерде біз текстің орнын толықтыруымыз керек. Яғни берілген сандар бойынша сол бос орындарға осы сөздерді жазып қоя саламыз оқушылар. Оқушылар, осымен бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.